қалайсың? Инстаграм желісінен 100 немесе одан да көп лайктарды, шынайы лайктарды тез арада қалай жинауға болатынын көрсетеміз. Бастысы тегін. Ссылка өткеннен кейін сіздер осы сайтқа түсесіздер. Бұл сайтқа регистрация жасау өте оп-оңай. Email арқылы регистрация жасап біткеннен кейін далее-далені басасыз да осы сайтқа түсесіз. Личный кабинетіңіз ашылады. Осындай. Және де бұл жерде қысқаша принципті айта кетейін. Кастеген түрде лайк жинайтын боламыз. Лайктарды біз қалай жинаймыз? Біз тапсырмалар орындау арқылы мынандай бал жинаймыз. Көріп тұрсыздар ма балды? Сосын осы балдарды біз тегін түрде подписчик, лайк, кез келген комментарий, просмотр жинауға қолдана аламыз. Бұл өте тиімді. Бір сөзбен айтқанда обмен лайками подписка деген сияқты ғой, біреулермен алмасамыз. Енді бұл балдарды қалай жинаймыз? Бұл балдарды жинау үшін сіз өзіңіз осы сайтқа өзіңіздің әлеуметтік желілеріңізді тіркеп қойыңыз керек. Ол үшін мына жерде оң жақтағы профильге кіреміз, май данные дегенге кіреміз. Және де астында көріп тұрсыздар ғой, әлеуметтік желі тіркеліп тұр. Мысалы, менде қазір ВК тіркеліп тұр, Фейсбук тіркеліп тұр, Ютуб тіркеліп тұр, Одноклассники тіркеліп тұр. Егер де сіз бүкіл әлеуметтік желіні тіркеп қойсаңыз, сіз көп задание орындай аласыз және көп балл жинай аласыз деген сөз. Мысалы, добавить аккаунт демеңіз, маған керегі Инстаграм. Қазір Инстаграм тіркейін, сосын сол арқылы сіздерге тапсырма орындап, қалай балл жинау керегін көрсетемін. Өзімнің профилімді копировать етіп аламын да, көшіріп алып мына жерге қоямын. Сосын привязать дегенді басам. Бұл жерде мен қазір осы фотоға лайк басып вкладканы жауып тастай салуым керек. Міне, лайк қоямын, сосын жауып тастай. Сосын ол автоматты түрде бәрін қарайды да, міне, менің Инстаграмым тіркелді, активный болып тұр. Енді мен Инстаграм арқылы тапсырма орындай аламын деген сөз. Ал тапсырмаларды қалай орындаймыз? Бұл жерде биржа заданияға кіреміз. Сосын әрде әр қайсына орындағың келеді, соны таңдайсың. YouTube, Twitter болсын, Instagram болсын, Instagram-ға кіреміз бізге керегі. Біз енді Instagram ішінде қандай задания орындағың келеді, оны да таңдайсың. Біреуге подписка жасайсың келе ма, комментария жазғың келе ма, немесе нравится басқың келе ма. Мысалы, кастерге нравится басып көрсетейін. Мысалы, нравится басамыз. Ол үшін мынаған басамын. Қараңыздар, қазір ашылады. Ссылкамен нравится басам, сосын вкладканы жабам. Ол автоматты түрде барлығын қарайды, міне проверка болады. Міне, маған автоматты түрде 10 балл жіберді. Қайттан тағы біреуін басайын. Қазір ссылка ашылады жаңағы. Лайк басамын да, жабам. Бұл жерде проверка болады, міне қараңыздар. Выполнен деген шығады. Маған 10 балл тіркеледі. Үстіп-үстіп балл жинаймыз да, ол балды құртамыз. Оны қалай құртамыз дейсіздер ғой. Көп балл жинағаннан кейін өзіңізге жақсы көп подписчик, көп лайк жинай аласыз. Оны құрту үшін май заданияға кіреміз. Мысалы, мен Инстаграмнан лайк жинағым келеді. Мысалы, Фейсбук болса Фейсбук, Ютуб болса Ютуб. Кез келген затты таңдай аласыз. Мысалы, маған Инстаграм керек. Мен Инстаграмнан маған нравится жинағым келеді. Лайк жинағым келеді бір сөзбен. Мысалы, мен мына фотоға 23 лайк. Мысалы, маған керегі мен 100 лайк қалаймын. Осы фотоға маған 100 лайк қойып беру керек. Мысалы, мне нравится таңдағаннан кейін мына жерге өзімнің жаңағы ссылкасын қоямын фотоны. Сосын мына жерді таңдаймын. Тез орындалсын ба, кішкене нормально орындалсын ба, орташа, немесе тез орындалсын ба. Мысалы, мен быстро дегенді басам, ал мына жерде біз беретін балл. Көп оплатаға қоятын болсаңыз, көп балл қоятын болсаңыз, сіздің заданияңыз тез-тез орындайды. Егер де аз қоятын болсаңыз, адамдар жай орындауы мүмкін. Мысалға, мен қазір 4 деп қояйын, бұл жерде 4. Егер де бір адам маған лайк қоятын болса, ол 8 балл алып кетеді. Енді маған қанша лайк керек? Мысалға 100 деймін. Мысалы, маған 100 лайк керек, бұл жерде 800 балл төлеуім қажет. 100 лайк керек болса, мен 800 балл төлеймін. Создать задание деймін. Міне, задание бұл жерде енді ашылды. Енді маған лайктар кетуі керек. Кішкене күте тұрайық. Маған қазір лайктар келу керек. Обновить етіп тұрайын страницаны. Міне, қараңыз. Подписка келіп жатыр, лайктар да келіп жатыр. Міне, қараңыздар. 23 лайк қазір, бізге 100 лайк керек.
лайктар өте тез келіп жатыр. Мұнай тез отырайық сайын сан. 29, бір лайк келді тағы. Көрдіңіздер ол қалай лайк келіп жатқандар. Тағы обновить тек сайын сан. Тағы бір лайк. 31 лайк болды. Тағы бір лайк келді. Әр секунд сайын бір лайк келіп жатыр, достар. Бір сөзбен айтқанда 100 лайк бір 5 минут 10 минуттың шамасында сізге 100 лайк жинап береді. Бұл сізге жаңа топқа түсуге, интересіне, рекомендацияға түсуге өте қажет. Просмотр жинауға да өте керемет. Енді бұл жерде бәрін көрсеттім деген ойдамын. Мысалы, Инстаграмға мен қазір біреулерге подписка жасап, балдар жинай берсем болады. Сол балдарды енді мен қолдана аламын. Сіз де енді қолдана аласыз деген ойдамын. Енді көп подписчик, лайктар жинай алатын боласыз. Бұл жерде егер де сіздер осындай задание орындағыларыңыз келмей, тез арада лайк пен подписчиктарды сатып алғыларыңыз келсе, мынандай балдарды сатып ала аласыздар. Ешқандай задание орындамай, әлеуметтік желілерді тіркемей, жай ғана купить балл дегенді басасыз. Яғни, мысалы, 10 рубль төлесем, мен 2000 балл ала аламын, достар. 2000 балл. Егер де 5000 рубльден жоғары болатын болса, 500 рубльден 20% скидка болады екен, достар. Және де сіздерге үстінен плюс балдар қосылады. Мысалы, мен егер де 1500 рубль салатын болсам, 1500 рубльға толтыратын болсам, маған 42000 достар, 42857 балл береді екен. Ол балдарды егер мен сатып алсам, карточка арқылы төлейсіз, Яндекс касса деген ешқашан алдамайды. Яндекс Google-дың партнеркасы болғандықтан Яндекс енді сізді алдайды деген ойда емеспін. Бұл өте сенімді сайт. Өйткені Яндекспен жұмыс жасайды, көріп тұрсыздар ғой. Ол үшін пополнить дегенді басасыз, сіз Яндексқа лақтырады. Осы жерде номер карта жазып, CVI кодты жазып, оплата жасайсыз, төлейсіз. Одан кейін сіздің аккаунтыңызға мына жерге балдар көбейеді. Осындай балдар сатып алу арқылы сіз діптеген мақсатыңызға тез жете аласыз. Лайк просмотр тез жинап ала аласыз. Егер тегін болса, жаңағындай заданиялар орындап, әлеуметтік желілеріңіз тіркеліп, сол заданиялар орындау арқылы күніне кем дегенде сіз бір задание, бір кем дегенде 5 задание орындап отырсаңыз, сіз 500 балл жинап отырасыз. Бұл өте керемет, бір бар болғаны сіздің 10-ақ минутыңыз алатын шығар. Я достым, егерде осы сайттар бойынша сұрақтарың болса, комментарияға міндетті түрде жазып кет, мен жауап беретін болам. Видео ұнаса лайк басуды ұмытпа. Міндетті түрде комментария қалдыр достым, каналға жазылып қоңырауды басуды ұмытпа. Бізбен қызықты болады. Міне лайкты қарап кетейік, обновить етіп страницаны. Міне 15 лайк қосылған екен, 15 лайк. 5 секундта, міне бізде 48 лайк болды, 100 лайкқа жетуге кішкене қалды. Енді сіздерге бұл сайттың жұмыс істейтінін көрсеткім келді осымен. Негізі маған бұл фотоға лайк қажет емес. Сіздерге керек фотоларға лайк жинайтын боласыз. Мен сіздерге көрсеттім қалай шын мәнісінде қалай жұмыс істейтінін. Барлығы түсінікті деген ойдамын. Келесі кездескенше сау болыңыздар. I'm number one up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send an invoice and they pay me. I need 6 rings like Amazon.